Бұл елде қаңтар мен қыркүйек айлары аралығында 84,8 миллион тонна көмір өндірілген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2,1%-ға төмен. Жалпы 9 ай ішінде кеншілер 3,3 миллион тонна лигнит пен 2,7 миллион тонна көмір концентратын алған екен. Өңірлер арасында алып қарайтын болса, көмірдің басым бөлігін Павлодар мен Қарағанды облыстары өндірген. Одан кейін Абай мен Ұлытау өңірлер жайғасқан. Жалпы көмір өнеркәсібінің өкілдері бүгінде саланы дамытуда қиындықтар туындап отырғанын айтады. Себебі Қазақстан декарбонизациялау саясатына бет бұрған. Бұл өз кезегінде компанияларға жұмысты қай бағытта жүргізу керектігі мен даму жоспарын құруға кедергі келтіріп отыр. Негізі қазақстандық кеншілер ішкі нарықты 100%-ға жуық көмірмен қамтамасыз етіп отыр. Биыл қаңтар-тамыз айлары аралығында импорттың үлесі тек 0,7%-ға жетті. Дегенмен, бұл өткен жылғы көрсеткіштен сәл көп болды. Ал 2023 жылдың алғашқы 8 айында көмір экспорты 18,3%-ға төмендеп, 19,4 миллион тоннаға жетті. Бұл ретте ішкі нарықта өнімді сату 5,6%-ға өскенін атап өту керек. Қазақстандық көмірді негізінен ТМД елдер импорттайды. Биыл қаңтар-маусым айлары аралығында біз көмірдің 7,4 миллион тоннасын Ресейге экспорттаған екенбіз. Одан кейін Қырғызстан мен Өзбекстан мемлекеттері жайғасты. Ал әлемнің өзге елдеріне жөнелтілген экспорт көлемі 4,7 миллион тонна болды. Бұл жақта негізгі импорттаушылар Польша, Латвия және Түркия мемлекеттер атанып отыр. Сарапшылардың сөзінше көмір экспортының әлеуетін арттыруға Транскаспий халықаралық көлік және Балтық бағыттары ықпал ете алады. Өйткені алдағы жылдары Еуропалық одақ тарапынан қазақстандық көмірге деген сұраныс жоғары болады деп болжануда. Бұл болжамдар көмір экспортының қазіргі көлемімен расталып отыр. Мәселен, биыл қаңтар мен сәуір айлары аралығында Еуропа елдеріне 3,9 миллион тоннаға жуық көмір жөнелтілді. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 4%-ға көп деп Тау-кен металлургия кәсіпорындары қауымдастығының атқарушы директоры Николай Радостовец мәлімдеген болатын. Айта кету керек, биыл қыркүйектің соңында елде көмір бағасы бір айда 3%-ға қымбаттаған. Бұл соңғы 2 жыл ішіндегі ең жоғары өсім болды. 2021 жылдың қарашасында көмір құны 3,7%-ға қымбаттаған еді. Ал жалпы 1 жыл ішінде аталған өнім бағасы 12,3%-ға өскен. Аймақтар арасында қымбатшылықты Ақтөбе облысының тұтынушылары қатты сезді. Одан кейін Түркістан өңірі мен Алматы қаласы жайғасты. Ал батыс Қазақстанда баға еш өзгеріссіз қалған. Жамбыл облысында тіпті көмір құны 3,6%-ға арзандаған екен. Бүгінде Астанада тұрғындарға арналған 11 қойма мен 14 көмір сату пункті жұмыс істеп тұр. Көмір сату орындарында 8 компания өз қызметін жүзеге асырады. Бір күнде бұндай орталық 21459 тонна көмірді, немесе 311 вагонды қабылдай алады. Жылыту маусымына дайындық барысында көмір сатушылар 364 мың тонна көлемінде өтінім берді. Осы жылдың 1 мамыры мен 6 қыркүйегі аралығында қала тұрғындарына қажетті 149 мың тонна көмір жеткізілді. Қазіргі таңда жинақталған қор 22 мың тоннаға жетеді. Көмірдің орташа бағасы тоннасына 13-15 мың 500 теңге аралығында. Сондай-ақ Астанада 109 нөмірі бойынша жедел желі жұмыс істейді. Ол жерден көмірдің қоры, бағасы және бар жоғын білуге болады деп Астана қаласы әкімдігінің өкілі Мақсат Есмағұлов айтқан болатын.